қош, ханымдар мен мырзалар. Кешірсін жүргізушісі. Нұрлан қойындайын. Сәлем достар, эфирде Түнгі студия жобасы. Шоуымызды істейміз. Кетті. Сіздің сөзіңізді бірінші ең бірінші отырмай тұрып бөлгеніңізге ренжімеңіз, бірақ сізді дәл осы Түнгі студия көрермендерінің атынан және де кеше ғана жеткен жетістігіңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Түнгі студия көрермендерінің атынан сізге деген шын ниеті жалпы ықыласы деп қабылдаңыз. Және де дәл осы Түнгі студия ұжымының атынан шағын дайындаған сізге сыйлығымыз бар. Қошеметтеріңіз! Қазақи чемпион дейді. Рахмет. Рахмет сізге көп-көп. Сыйлығымыз әлі таусылған жоқ. Дәл осы жоғарғы лигада ойнаған барша қазақы квеншілердің суретте орналасқан портрет сыйға. Қошеметтеріңіз. Он бес жыл бойы күткен сыйлы қошеметтеріңіз. Туу бар. Әлер, рахмет. Барлықтарыңызға көп-көп рахмет. Әрине, біз кеше бір үлкен бір ойын болды. Құттықтауларыңызға көп-көп рахмет. Енді барлық қазақ елін жеңісі деп ойлаймын. Өйткені КВН біз енді бір күн емес, екі күн емес, 15 жылдай ойнаптық. Кеше бір жақсы ойын болды, бірақ Ресей командалары бергісі келмеді, шын айтайық. Біз де айтпадық десең. Тұрсынбек кеше енді мышып тастады десек болады. Барлық қазақтар КВН командасының жігіттерін шын жүректен құттықтаймыз. Жеңіс құтты болсын. Жеңісті күндеріңіз көп болсын. Сіздерге көп рахмет. Дәл қазір мен аты аңызға айналған деп айтсам болады. Шыны көпірдің үстінде тұрмын. Байқасаңыздар, адамдар бұл жерде үстінен әрең өтіп жатыр. Бірінші рет өтіп жатсыз ғой, а? Бірінші рет осы жаққа келіп жатырмын, сондықтан қорқып жатырмын. Неше рет өткеннен кейін қорқынышыңыз басылады? 10 рет өткенде қорқынышым, я. Санаймыз ба? Жоқ. Сіз қорқып тұрсыз ба? Конечно, қорқасың, көре беріңші. Басуға болмайды, секіріп өту керек. Неге? Біз мына шынының сапасын тексеріп жатырмыз. Салмағыңыз қанша? Центнер. Ендіше бір центнер салмақпен көрейік секіріп. Сапалы. Сапасы сын ғана емес, бірнеше тонна адамдарды көтеріп тұр. Сенбесеңіз, өзіңіз келіп көріңіз. Бір центнер ағамыз нашының үстінде секіргенде жүрегіңіз дір етті ме? Жоқ. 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 Қорқпадыңыз? Қорққан жоқпын. Бұдан жұқа мұздың үстінде де жүрдік қой. Дәл осы шыны көпірдің үстінде 3 минуттан артық жүретін болсаң, үйреніп кетесің. Ешқандай қорқыныш сезімі болмайды. Аттап өтіңіздер, басуға болмайды. Жүріңіз. Мына жерден аттап өтіңіз. Аттап өтіңіз. Аттап өтіңіз. Болмайды ғой басуға. Қала тұрғындарының қорқынышы дәл осындай. Нұрмахан Мұханұлы, Таңшолпан келіншек, Алдияр Еріншек, Әбіл, Коммуникабіл. Арнайы Түнгі студия үшін.
Жалпы біз барлығымыз ел болып, елордамыз Астана қаласының туған күнін тойлап жатырмыз. Астана күні мерекесі үшін құтты болсын, шын жүректен барлықтарыңызды құттықтаймыз. Барлық қазақстандықтарды Астана қаласына шақырамыз. Осы 3-4 күнде көптеген концерттер болады, мерекелік кештер. Ел болып тойлап, қуанышты күндеріміз көп болсын. Мереке құтты болсын. Осы мерекеге орай бүгін бізге түнгі студияға қонақ келді. Түнгі студияда 5-ші рет. Қарсы алайық. Бүгін бізде қонақта Муз ТВ премиясының үздік дуэт иегері, ойында қазақтың баласы Қайрат Нұртас. Көрге жақсы бәрі. Қайғаладан келіп жатсың. Қайғаладан сенің тартып алдық бері қарай. Мен сіздер бүгін аяғасы Алматыдан тартып алдыңыздар. Алматыдан ұшып келе жатырмын. Алматыда ауа райы жақсы. Кеше ғана ыстық көлде болдым. Ол жақта да ауа райы жақсы. Астанада да керемет екен. Костюм құтты болсын. Рахмет. Сіздердің де жеңістеріңіз құтты болсын. Естіп отырмыз. Кубок алыпсыздар, КВН. Жасай беріңіздер, биіктен көріне беріңіздер. Қошемет беріңіздер. Жалпы енді біз енді Қайрат Нұртасын біз Инстаграм арқылы қазір көптеген жаңалықтарды білетін болдық. Қайрат жақында ғана қателеспесем Гумилев атындағы Евразиялық университетінің магистр атандың, иә? Шын жүректен құттықтаймыз. Тыңдармандарың біледі. Ал енді магистр болу қалай екен? Қандай сезімдесің? Магистр болу керемет. Шынымды айтсам, өзімді сондай жақсы сезім жүрім, соң кезде магистр атанып, тапсырдым, барып жүрдім оқуға, әрине. Не дегенмен, оқу керек, білім алу керек дегендей. Қай мамандықта, қандай? Мәдениеттану бөлімі. Мәдениеттану бөлімі. Өзімнің жұмысыма сай дегендей, соны бітіріп шықтым. Күнтізбеңіз білеміз, уақытың енді тығыз. Қалай үлгердім? Енді мен заочный оқу. Сыртта оқыдым, жылына бір 3-4 рет барып келіп жүрдім. Апайлардың тапсырмасын алып, орындап, жаттап, жақсылап тапсырып бердім, соны білемін. Ол жерде қателесем, Мейрамбек ағамыз. Мейрамбек ағамыз, менен кейін, менен кейін оқыт, пері башым десең. Ағамыз ғой, қалжың, былай қалжыңдап қоямыз. Мейрамбек ағам оқиды, сосын Жанар Дұғалы оқиды. Мен биыл бітірдім, диплом алдым. Старшак болдың ғой. Тамаша, диплом құтты болсын. Жалпы енді біз енді сөйлеті бар. Неге Қайрат Нұртас, бұл енді диссертация қорғау кафедрасы ма, қай жер бұл жерде? Иә, кафедрасы. Сұрақтар қиын болды ма, қиынады ма, мұғалімдер болады? Сұрақтар енді мәдениет тану бөлім болғаннан кейін мәдениет жайлы сұрақтар қойды маған. Қалайтсам барып, той жайлы халықтың, ұлттық тойларымыз жайлы, сондай сұрақтар болды әсіресе. Бізде де сұрақтар бар қазір? Бізде, иә. Сонымен кеттік, бірінші сұрақ мәдениет ұғымының құрамына енбейтін белгі. Сонымен А жұлдызды аспан, Ә әдеп, Б дін, В білім, Г өнер. Жұлдызды аспан. Қошемет жеріңіз, шынымен де. Яғни мәдениетте әдеп, дін, білім, өнер кіреді, жұлдызды аспан. Жұлдызды аспан кірмейді ол. Сонымен... Кірмейді ойды, мен оққан жоқ ма жүрді? Шынымен жұлдызды аспан. Дұрыс жауап? Дұрыс жауап сол, жұлдызды аспан. Шынымен дұрыс екен, қошеметтеріңіз. Тамаша. Барған екен, енді екінші сұрақ. Гуманистік дәстүрдегі күш көрсетпеу этикасы өкілдерінің бірі. Бірғайтылар жүрш. Сонымен гуманистік дәстүрдегі күш көрсетпеу этикасы өкілдерінің бірі. Сонымен кеттік, нұсқалары А. Шпейцер, Ә. Гегель, Б. Толстой, В. Сахаров, Г. Кант. Сахаровтан кейін Кант шығарды ойлаймын, Кант екен. Кант екен.
бұл сұраққа нақты жауабын білмеймін, бірақ мен негізі немді қай жерде болсын жолым болғышта, Аллаға шүкір. Бірақ өзім көп естіген ат сол Лев Толстой. Лев Толстой. Қалай? Дұрыс па? Көрш. Шынымен де Лев Толстой, қошеметтеріңіз. Үлсіз бұтырып алып тұр. Шынымен де. Көп естіген атын айтты шынымен де. Жол болып шыған жағдай. Мына жерде Тимати деп тұрғанда қалай болады деймін. Көп естіген атқа болды Тимати. Сонымен кеттік. Үшінші сұрақ. Өркениет ұғымының бастапқы этимологиялық мағынасы. Сонымен А. қалалық. Ә. ақыл ой негізінде құралған қоғам. Б. мәдениеттік. В. мемлекеттік мүдде. Г. азаматтық қоғам. Азаматтық қоғам. Азаматтық қоғам. Шынымен де дұрыстапты. Азаматтық қоғам. Құрметті көрермендер, ескертіп кетейік, бұның алдында мен Қайрат Нұртасқа ешқандай дайындалған жоқпыз. Бұл дәл осы жерде шынымен де дұрыс жауап беріп отыр. Құрметті көрермендер. Енді сұрақтар көп, диплом құтты болсын дейміз енді. Диплом құтты болсын. Жалпы енді өзіңде қандай жаңалықтар болып жатыр? Қандай жаңалықтармен бөлісесің тыңдармандармен, көрермендермен? Құдайға шүкір, көргендеріме қуаныштым. Көргеніме қуаныштым. Сіздерді құрметті. Дүниесер қарды ағайын, отбасыларыңызға береке, әрқайсыңызға. Жаңалықтар өте көп. Жақында мелодрама фильм түсірдік, кино түсірдім. Қанша жыл кино түсірдіңіздер, иә? Жанр мелодрама. Мелодрама, иә. Қанша жыл ашпай жүрген құпиямды Алла қаласа өздеріңіз себепкер боласыздар, өздеріңіз ұстай қалса көресіздер. Сонша жылдық құпиямды. Не екенін түсінген сияқтымыз? Иә, Алла қаласа. Күзде көресіздер осы. Нешеде? Оны өздеріңіз білесіз. Сізді жеке шақырамын, Құдай қаласа өзіңіз. Мен жеке шақырмаймын сені. Барлықтарыңызды кинотеатрда күтемін. Күзде Қайрат Нұртастың екінші кино, иә? Иә, киноның аты Қалың деп, Қалыңдық деп аталады. Қалыңдық? Бұл өзіңнің екінші киноң, иә? Екінші. Қателеспесем. Тамаша, сәттілік тілейміз. Сосын тағы бір жаңа, жақында ғана Муз ТВ премиясында болып келдің. Сол туралы айтып кетсең, шақыру қалай? Шақыру жақсы, барып өз өзімді еркін ұстап, сырласып, араласып айттым. Алла қаласа келесі жолы сол Муз ТВ-да өзімнің өнерімді көрсетемін. Одан келесі жылы тағы да бізде прорыв код алатын шығармыз. Бізде бір сұрақтан Муз тарелка алып, Құдай қаласа биіктен көрінеміз деген ойымыз бар. Мен сәттілік тілеймін. Жалпы сол премиядан бізде бір кішігірім сурет бар. Григорий Ребс, Греке. Бұл енді суретті неге біз ерекше таңдап алдық? Инстаграмнан бұл жерде жазып қойыпты. Қайрат былай жазып қойыпты. Муз ТВ 2017 біздің Серікбол деп. Біздің Серікбол Сайлаубек. Біздің Серікбол Сайлаубек. Серікбол ренжіген жоқ па? Өз пікірін білдіртті ма? Серікбол орнынан үш рет секіріп қуанған шығар ма орады? Мен Ребспен салыстырып. Жалпы енді осы мысалы басқа кісілермен суреттер болса, сіз сен қандай, кіммен оны салыстырар едің? Мысалға Ребсті Серікбол деп. Иә, мысалы бізде мысалы нұсқаларын дайындап қойдық біз. Қазір біз сізге орыс, жалпы осы Ресей халқының жұлдыздарын көрсетеміз. Сен біздің деп жалғастыруыңыз керек. Біз өзіміздің нұсқамызды дайындап қойдық. Мысалы Ребс біздің Серікбол. Иә. Алла Пугачева біздің. Алла ханым. Алла ханым. Біздің Нағима Есқалиева. Біздің Нағима Есқалиева. Неге Нағима Есқалиева? Шашынан дейді. Нағима апайымыз, иә? Алла Пугачева, Нағима апай. Ал енді біздің дұрыс нұсқамыз Роза Рымбаева ханым. Жоқ, дұрыс нұсқасы болғанды бүйтіп айта аламын ба? Түнгі студияның өзінің нұсқасы. Келесі сурет. Ал енді менікі ұқсап тұр негізі. Сонымен келесі сурет. Қайрат қыдырсыз, иә? Ой, Даниярды айта беру ғой. Сонымен Битлз. Битлз. Біздің жігіттер тобына сай келеді. Біздің жігіттер тобы. Аха. Енді түнгі студия. Өзіңіз қалса бар. Өте керемет бизнес, мен тыңдаймын енді. Тыңдаймын, аха. Келесі адам топты сіз тыңдайсыз ба? Сонда тыңдамайсыз ба деген ғой. Біздің нұсқамыз бойынша бұл Дос Мұқасанға сәйкес келеді деген. Біз осылай ойлаймыз. Енді сол кезеңдері мысалы. Мен де бесеу деп. Бұл бесеу ғой дейсіз. Алтау, иә. Төртеу. Ана жерде, а жігіттер тобымен төртеу сәйкестендіріп отыр. Ал енді келесі бізде. Айтып тұрмын, қателесіп тұрмын деп. Сонымен Николай Басков біздің. Николай Басков біздің. Николай Басков. Сәкен Майғазиевқа. Мен Сәкен Майғазиев, иә? Сәкен ағамызға мен еліктедім. Неге? Сонда білімді, қалай айтса болады, тазалықты жақсы сақтайды ол кісі. Адаммен сырласуы. Гүлді жақсы ұрады.
А? Гүлді жақсы көре ме? Гүлді жақсы көре ме? Сәкен маска туралы айтатын болсақ, мысалға бірден ол гүл көп жинайды. Оған көп гүл алып келеді. Гүлді қатты жақсы көреді. Жақсы көреді. Біздің кім болуы мүмкін? Гүлді қатты жақсы көретін. Гүлді көп жинайтын. Көп жинайтын. Залда. Мұғалімдерден басқа. Біз төрағали, төрәлі бауырым бар, Ернайдар бар. Ернайдар бар. Енді ең көп жинайды. Менде бар шығармын. Менде бар шығармын. Сонымен ал енді біздің нұсқамыз ол Қайрат Нұртас. Соңғы нұсқамыз шынымен де дұрыс екен. Қайрат Нұртас сөйлейді. Сонымен келесі бұл жұлдыз Брэд Питт. Брэд Питт. Берік айтшам. Берік айтшам. Нұсқалар бар ма көрермендерге? Тәуекел, сосын Санжар Мадиев. Брэд Питт біздің Санжар Мадиев. Сосын тағы да Нұрлан қойыңыздар. Тек қана осы жерде ғана айтылатын шығар, басқа жерде. Брэд Питт. Брэд Питт біздің Берік айтшам біздің күшті. Сонымен Брэд Питт біздің Берік айтшам. Берік айтшам. Түнгі студияның нұсқасы Брэд Питт біздің Нұрлан Еспанов. Әрбір жаңалыққа көңіл бөліп жатырмыз. Кино дедік, жаңа премиум Муз ТВ Москва жақсы барып келдің. Енді Лепс жайлы жақсы бір жаңалық бар дейді. Көрермендерге айтып берсең, бір болашақта жеке кешім өтеді тағы да. Лепс. Григорий Лепспен бірге. Лепспен бірге ән айтып, қазақша айтсамыз Аллаға қаласа, мейлі деген әнді айтқызғым келіп отыр. Сол ниетіміз өз қолымыз. Алматы аренада өтеді, Алауда өтеді Алауымыз. Астанада, Алауда, Алматыда? Алматы аренада. Алматы аренада. Кастек стадионында беретін болдық қой. Неуша келе ме? Біз уайымдап жүрміз, сол Неуша не болды, сонымен келе ме? Неуша, осы концертте көре аламыз ба? Келе ме? Енді шынымды айтсам, осы сұрақ барлығын мазалап жүр ғой. Неуша не болды, қай жақырстанда Неуша не болды. Олай жалпы Қазақстан телеарнасы барлық адамдар, салихаландар қарайды дегендей, түсінігі маладымдар көреді. Неша қыздарыңыз өте сондай қарапайым, өзінің жұмысын сүйетін адам. Мысалға, мен Неша мен кездескен кезде, мен оған ұшқанда да ақша берген жоқпын, ұшқанда да айырбастыған жоқпын. Мысалға, айттым, Неша менде Алматы түні деген ән бар, екеміз бірге қосылып. Қазақ айттың? Қазақ, жоқ, орыс айттым ғой, орыс айтамын ғой. Қалай айттың? Дөз қойым, мен Неша. Орыс айттың, қалай айттың? Неша тұралық. Не айтайын, Неша? Мен орысша көріп сөйлеймін айтты біледі, мен орысша. Мен 27 жыл Алматы қаласында тұрғам әлене. Мен орыстарыммен араласқанмын қазақты, бірақ мен өзім достарым қарапайым болғасын, үйде отбасымызда тек қазақша сөйлеп өстік та. Былай орысша кім келсін, қандай тілде болсын сөйлесе беремін. No problem. No problem. Оны сіздер Москвада жаздыңыздар ма жоқ? Осы Қазақстанда жаздыңыздар ма ол? Біз ол Москвада жазды, мен Алматыда жаздым. Сосын свидетель жасадық. Сосын свидетель жасадық, екеуміз шыға салдық. Тамаша. Шыға салдық, айна айтып кетті. Тамаша, сол концерттің бір керемет фишкасы болды. Енді Григорий Лепспен үлкен концерт болады. Сол концертте сәттілік көресіз. Григорий Лепспен қалай сөйлескенді айтып берейін ба? Жоқ, қызық қой, жалпы Григорий қалай келесіз. Я певец Казахстане деді. Енді ты самый популярный певец Казахстане. Сөйтіп айттым оларға, түсіндірдім да. Надо мне с вами дуэт спеть дедім. Как тебе сделать надо? Хорошо, споем деді, сөйтіп түсті. Жалпы өзіңді бір ерекше күтіп алған, бір ерекше қай ауданды, ауылды, қаланы айта аласың? Бір ерекше сыйлығымен, бір ерекше бір оқиғасымен. Байма тройкамен. Енді әр жердің салты басқа дейді ғой. Мысалға, маған Монголия қатты ұнады. Күткен кезде керемет енді. Монголияда қазақтар көп, ә? Қазақтар көп. Ал концерт жағына келетін болсақ, ең бірінші өзімнің кешімді Қызылорда қаласында берген. Алты ақ әнім болған, маған Жанар деген бір әйел кісі звондап, Қайрат, сіздің кешіңіз өткізіміз келеді спорт комплексте, спорт сарайында, Қызылорда облысында. Мен өзім таң қалдым, мен сізге самолетке билет аламыз, дейді. $600 береміз, деді. Мен жүрегім жарылып кетті. Мен өзім кабакта істеймін, жұмыс істеймін кафеде, музыкантпын. Еще самолетпен ұшатын болдым. Мама мен шынымен ұшайын деп, я балам сен ұшайын деп, алты ақ өзімде. Не істеймін? Арманды он рет айттым. Арманды он рет айттым, сонымен бір үш-төрт әлең бар, оны айттым, он төрт әлең мен сольный концерт беріп шықтым.
Рахмет. Ең бірінші мені қолдап, құрметтеп мені көтерген негізі Қызылорда облысы. Қызылорда халқы. Барлық бастамаларына сәттілік тілейміз. Енді келесі айдарымыз, көрермендерде де сұрақтар бар. Қайырлы кеш, менің есімім Күнайым. Сізге қоятын сұрағым, Қайрат аға, Қайрат нұптасының бюджеті Қайрат футбол клубынан 10 есе көп екені рас па? Негізі, қалайсам болады, мен солай өзім көрінем. Мен солай, бәрі мен көргеннен ойлайды, ойбай, ақшасы көп шығар, мықты, қанша машинасы бар деп. Мен жай тұрамын да, бір адамның машинасын алып түсе салам да былай. Болды менгі. Өзіңіз. Кеше ана Rolls-Royce-қа міндім да, бірге подарк жасады. О, Қайрат, Rolls-Royce-па қандай, Rolls-Royce 500 мың доллар мен қатын алып беремін, 500 мың долларға. Әңгіме кетті дейсің. Әңгіме кетті дейсің. Басқа шет мемлекет елдері қарағаннан кейін өз өзімді солай көрсетуге тура келеді ағайындар. А бірақ неғып бартқанда түгім жоқ. Нәскейі де жоқ. Мен орташа адамын, байда емесімін, кедейде емесімін, Аллаға шүкір, өзіме жетеді. Енді осы бағдарламадан кейін, енді нәскейдің қасында түсетін болады Қайрат нұртасын. Ал, келесі сұрақ. Қайрат аға, егер сізді көшеде танып, бірақ танымайтындай болып, суретке түспей кетсе, сіз ренжесіз бе? Танып келеді, танымай қалса. Танып келеді, танымай қалса. Ондай болмайды, бай болады. Андай кезде кішкене қасындағы қыздар түседі, сөйтіп ана қасында қызына ол түскісі келіп тұр негізі. Сіз түсесіз бе? Жоқ, мен түспеймін. Сондай кезде маған ұнайды бар ғой, күшті. А былай халықтар танып қалып жатып, суретке түсіп жатады көбісі. Бәрімен енді түсіп үлгеріп жатамын, кей кезде үлгермей қалған сәттерде дұрыс түсінбей қалмаңыздар ағайындар, мен міндетті түрде сіздермен түсемін. Қайырлы кеш, Қайрат мырза. Менің анам сіздің әндеріңізді сүйіп тыңдайды. Менің анама арнап ән шығара аласыз ба? Менің анамның аты жөні Мағрипа Харифоллаевна. Мағрипа Харифоллаевна. Мағрипа Харифоллаевна анамыз, мәңгі сіз өмір жасаңыз. Бұл әнді сізге арнадым, Қайрат Нұртас балаңыз. Импровизацияның магистрі. Ал. Астананың туған күні елордамызға қандай сыйлық сыйлайсыз? Әнмен, концерттерден басқа. Астананың туған күні ойын болды. Талай кеміз, талай ектік. Балғарға қанша талай кеп атырмыз, мысалы мен сыйлаған. Енді экспоға бардым. Билет алдым. Билет алдым. Бір өзім бар, бірақ 4 билет алдым. Жоқ, 5 бала болып болды. Бардық. Экспо қалай екен? Экспо керемет, жақсы. Жүрейіп, аяғым талып кетті, шаршып кетті. Үлкен ба? Бәрі, мен жерге түсіп шықтым ішінде. Біраз қаштым ары бері. Тағы да қандай. Елімізге деген енді бізден қолдан басқа өнерден басқа, өнерді паршеткеден басқа білмеймін. Артық енді, одан артық. Талай көнің өзі үлкен жұмыс қой негізінде, уақыт арнап. Я Алла, өзім құдай қалса мына КН мектебін ашпақшым жақын арада. Үлкен торговый центр ашып отырмын, КН Сити деген, Алла қаласа. Осы айтайық, ал енді КН мектебі жайлы. Жақында Қайрат Нұртас КН атты мектеп ашайын деп жатыр. Сол мектепке бір кішігірім жарнама болсын, қашан ашылады және де? Алла қаласа, я үкіметпен бірге совместно ашамыз. Ол жерде қаншама адам жұмыс істейді, ол жерде жаңағыдай көрдіңіздер ғой, Қыдырәлі Болмановпен Қарағат әпкеміз ашып отыр ғой. Алла қаласа дәл сондай өнер мектебі. Өнер мектебі. Неше жастан қатысып отырғандай? Енді бұл жерде мен міндетті түрде сол баламен жаңағыдай жақсы өзі көрініп тұрады ғой бала. Жақсы балаларға грантқа оқытқызып, ешқандай ақша алмай соларды оқытқызып, бала өскеннен соң сол жерде аранжировкасын істеп, әндерін жазып беріп, менімен бірге дуэт жазып, жарыққа шығару менің өзімнің арманымды. Кішкентай балаларды өзім оқытып, оны оқытып отырып, диплом беріп тастап кету емес, өзімен бірге ән салып, ары қарай жарыққа шығару. Жақсы әңгімелестік. Енді рұқсат болса, Қайраттың бір кішігірім ойын бар ма? Тамаша, онда Қайрат ортаға шақырамыз. Кішігірім ойын бар екен. Көрермендер, қазір біз Қайрат және мырзамен
тамаша ойын ойнаймыз. Ол ойынның шарты қарапайым ғана, дәл осы түтікшемен, дәл осылай ауыздың көмегімен осы жердегі ыдыстарды дәл осылай іліп алып осы жерге орналастыру керек. Бір минут уақыттың ішінде кім қанша көп ыдыс жинайды, сол жеңімпаз. Ұтылған адам ән айтады. Мына көтере ала ма? Көтере алады, ол бәрі ойнатылған ойын. Мен ұтылсам мен ән айтамын. Сіз айтасыз. Ойыны бәрі кетіп қалады. Үш, екі, бір, кеттік. Қатысушыларға берілген уақыт аяқталды. Есеп бұл жерде 6-4. Қошеметтеріңіз, құрметті көрермендер. Тіпті 7-4 екен. Енді бұл ойынның жеңімпазы Нұрламызда. Қошеметтеріңіз, құрметті көрермендер. Жаралған жерде